Сәлем достар, бүгін сіздермен бірге дәмі тіл үйіретін дәл осындай әдемі іске басар дайындайтын боламыз. Ең алдымен менің YouTube каналыма тіркеліп, қоңыраушаны баса отырыңыздар, ал мен сіздерге рецептімен бөлісетін боламын. Кәдуілгі баялдыны алып, жақсылап жуып тазалап аламыз. Ененнің тілі деген салатқа турағандай етіп жұқалап, әдемілеп, осылайша видеодағыдай кесіп турап аламыз. Баялды дәл қазіргі уақытта әдемі болып пісіп жатқан уақыты, сондықтан осындай дүниелерді, осындай тіске басарларды дайындап дастархандарыңызға қоятын болсаңыздар, балаларыңыздың, отбасыңыздың көңілінен шығатындарыңыз сөзсіз. Дәл осылай жұқалап турап, суға салып, және оны дәміне, татымына қарап, тұздап, тұз суға салып, жарты сағатқа қалдырып қоясыздар. Барлығы суға батып тұрғаны дұрыс. Суға батырып қойып қоямыз жарты сағатқа. Жарты сағаттан соң осындай су сіңіргіш затқа шайып қоямыз. Енді бөлек ыдысымызға ұн салып, және осы ұнымыздың үстіне крахмал саламыз. Екеуін жақсылап араластырып аламыз. Бір шай қасық көлемінде салсаңыз жетеді. Және осы екеуіне үстіне 200 граммдай су құямыз. Тұз қосамыз және осы қосқанымызды жақсылап тұрып араластырып аламыз. Жақсылап араластырамыз. Бір келкі масса болу керек. Осы сұйық массамыздың үстіне бір жұмыртқа жарып, оны да жақсылап араластырамыз. Сұйық осы түсті болу керек. Ал ендеше салмамызды дайындаймыз. 2 пиязды жақсылап майдалап турап аламыз. Осы 2 пиязды жақсылап майдалап турап болған соң, табамызға май құямыз. Қызып тұрған майымыздың үстіне жаңағы тураған пиязымызды саламыз. Жақсылап қуырамыз. Майымыздың үстіне қуырып болғаннан соң балғын фарштан саламыз. Балғын фарш сиырдың немесе қойдың фарштары болған дұрыс. Жақсылап тұрып араластырып қуырып аламыз. Егер сіздер тіркелмеген болсаңыздар, менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны баса отырыңыздар. Ары қарай менің видеомды тамашалап отырсаңыздар, осы рецептіні толық танысып шығатын боласыздар. Ал жақсылап піскеннен соң, осы қоспамызды суытып аламыз, бөлек ыдысқа салып, және оның үстіне бір жұмыртқа, және дәміне қарай тұз, оған бұрыш саламыз дәміне қарай, және жарты шай қасықтай шамасында укроп саламыз. Барлығын жақсылап араластырып аламыз. Бір келкі болғанша араластырып аламыз барлығын. Бір келкі болған соң бір шетке қойып, жаңағы жайып қойған баклажан, яғни баялдыларымызды алып, біздің дайындаған фаршымызды осылай ортасына салып шығамыз. Баялдымыздың ортасына осылай фаршымызды салып болған соң, рулет сияқты етіп орап шығамыз. Видеоға мұқият қараңыздар. Жан-жағына шығып кетпес үшін жақсылап тұрып орап аламыз. Қолымызбен ұстап тұрып, және тіс шыққыш таяқшамен осылай қыстырып қойып қоямыз. Келесі баклажанымызды дәл солай, яғни баялдымызды дәл осы сияқты рулет орап шығамыз. Солай көптеген рулеттерімізді осылай орап аламыз.
Барлық рулеттеріміздің шетіне салмасы шықпайтындай етіп осылай әдемілеп орналастырып, осылай орап шығамыз және шеттерін құлап кетпейтіндей, ашылып кетпейтіндей етіп жіңішке таяқшалармен орап аламыз. Және де біздің жаңағы дайындаған сұйық массамызға осылай араластырып, аунатып аламыз. Май құйылған ыдыстағы майымызға екі жағын әдемілеп осылайша қуырып аламыз. Майымыз көбірек көлемде болғаны дұрыс, барлық жері батып тұрғаны дұрыс. Бізде ішіндегі салмамыз піскен, сондықтан сыртындағы баклажаны, яғни баялдысы піссе болды. Екі жағын кезекпен осылай пісіріп алға береміз. Алған кезде су сіңіргіш қағаз салфеткаларды қойып, соның үстіне алғандарыңыз дұрыс, себебі майы сорғуы керек. Жеген кезде жүрекке тиіп кетпес үшін осылай тағы да пісіріп аламыз. Екі жағын аунатып пісіріп шығамыз, қызартып. Ең бастысы, қандай ас болса да сіздің дастарханға ұсыну әдептілігіңіз әдемі болатын болса, кез келген тағамыңыз жақсы деген атқа ие боласыз. Ал егер менің осы жасаған баялдыдан жасаған тіске басар ұнаған болатын болса, каналыма тіркеліп кетіңіз.